Жапондардың 100 жасқа дейін өмір сүру құпиясы. Тамақтану өмір салтына арналған толық мәлімет. 1. Хара хачи бу қағидасы. Мағынасы: асқазан 80 тойғанда тоқтау. Артық салмақтан, жүрек ауруынан сақтайды. Қартаю процесін тежейді. 2. Жапондардың ұзақ жасататын негізгі тағамдары. 3 тәрелке ережесі, теңдестірілген тамақ. 50 көкөніс. 25 балық, тофу. 25 күріш немесе дәнді дақыл. 4 судың орнына көк шай. Күніне 3-5 кесе. Стресс азайтады, миды қорғайды. 5 өмір салтының құпиялары. Әдет. Пайдасы. Күнде қозғалыс, жаяу. Қан айналымы жақ, салмақ қалыпты. Стресс аз өмір. Ұзақ өмірге тікелей етеді. Қоғаммен араласу. Жалғыздық қарта жауы. Зиянды әдеттер аз. Темекі, ішімдік сире. Таңертең ерте тұру. Ұйқы 7-8 сағат. Жапондық ұзақ ғұмыр үлгі мәзірі бір күнге. Уақыты. Тағам. Таңғы ас. Күріш ботқасы, балық, көк шай. Түскі ас. Тофу қосылған көкөніс, сорпа, теңіз балдырлары. Кешкі ас. Батат, бұршақ, жасыл салат, жеміс. Іске басар. Жеміс немесе жаңғақ. Қорытынды. Жапондардың ұзақ өмір сүру құпиясы бір ғана тағамда емес. Бұл аз жеу, пайдалы жеу, көп қозғалу, қоғаммен байланыста болу.